Қазақстан Республикасының премьер-министрі болып Әлихан Смайылов тағайындалды. Бүгін мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев парламент мәжілісінің отырысына қатысты. Еліміздің жаңа премьер-министрі дауыс беру арқылы тағайындалды. Президент бүгінгі ахуалға қатысты саяси және әлеуметтік-экономикалық салалардағы өзекті мәселелерді шешу бойынша баяндама жасады. Елордада парламент мәжілісінің отырысында мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев жаңа премьер-министр лауазымына Әлихан Смайыловты ұсынып, мәжілістегі жауапты өкілдер бір ауыздан бұл кандидатураны мақұлдады. Қазақстан премьер-министрінің бірінші орынбасары Әлихан Смайылов бүгіннен еліміздің премьер-министрі қызметіне тағайындалды. Жүктелген міндетті жауапкершілікпен орындауға сөз берді. Елдің егемендігі мен ұлттық қауіпсіздігін бейбітшілік пен келісімді нығайтуға халық үніне құлақ асатын мемлекет құруға бағытталған өзгерістер жүзеге асып жатыр. Азаматтардың заңды талаптары ескеріліп, іске асырылатын болады. Қасым-Жомарт Кемелұлы, елдегі әлеуметтік-экономикалық жағдайды тұрақтандыру, халықтың тұрмысын жақсарту бойынша тапсырмаларыңыз үкімет үшін басым міндеттер болады. Қасым-Жомарт Тоқаев жаңа премьер-министрдің жұмысына сәттілік тіледі. Тәуелсіздік тарихында біз алғаш рет аса күрделі және қатерлі кезеңге тап болдық. Елбасына түскен осындай сынақты қайыспай бір тұтас ел болып еңсере білдік деген президент еліміз душар болған ауыр қасіреттің себептерін саралап, оның салдарына нақты баға беру алдымызда тұрған өте маңызды міндет екеніне тоқталды. Ұжымдық қауіпсіздік туралы шарт ұйымына жеке тоқталғым келеді. Бұған қатысты түрлі қауесеттің әсіресе шетелде тарап жатқан жаңсақ пікірдің алдын алу қажет. Бұл ұйым ұжымдық қауіпсіздік мәселелерімен айналысады. Қазақстан оның толыққанды құрылтайшысының бірі. Ланкестерге қарсы операцияны толығымен Қазақстанның күштік құрылымдары жүзеге асыруда. Шын мәнінде солардың жанкешті іс-әрекетінің арқасында төңкеріске жол берілген жоқ. Мемлекет басшысы бір ұлт ретінде біз Алматыны басқа да облыс орталықтарын қорғап қалдық деді. Президент осынау қиын күндері террорлық агрессияға төтеп берген азаматтарымызға полиция, әскерлер, жауапты күш құрылым өкілдеріне, арнайы бөлімше жасақтарына батылдық әрекеттер үшін ризалық алғыс пейілін білдірді. Ендігі міндет терроризмге қарсы операцияны табысты аяқтап, азаматтарымыз алаңсыздық үшін құқықтық тәртіпті толықтай қалпына келтіру. Екі күннен кейін бітімгерлік әскерлері ел аумағынан шығарылады. Бүгінде еліміздің барлық аумағында жағдай тұр. Қаза болған тәртіп сақшыларының, әскери қызметшілер мен қарапайым азаматтардың отбасына көмек көрсету біздің қасиетті борышымыз. Бұл мәселе менің жіті бақылауымда болады. Тұрғын үймен, оқумен және басқа да қажетті нәрсемен қамтамасыз етеміз. Қасым-Жомарт Тоқаев енді қысқа мерзім ішінде қираған дүние мүлікті қалпына келтіру керек. Толығымен қалыпты өмірге ораламыз. Қаржы жүйесі мен көлік саласының азық-түлік жеткізу ісінің еш кедергісіз жұмыс істеуін қамтамасыз ету қажет деді. Осы ретте тауарлар мен бағаның негізсіз көтерілуін болдырмау үшін үкіметтік комиссияда өз жұмысын бастаған. Мемлекет зардап көрген кәсіпкерлерге қаржылай басқа да қолдау түрлерін ұсынбақ. Несиелер бойынша пайыздық төлем, айыппұл мен өсімпұл белгілеу тоқтатыла тұрады. Мемлекеттік шекараны нығайту да бүгінде күн тәртібінде. Біз сарбаздарды әскери техника мен қару-жарақты қажетті жерге жедел жеткізу үшін әскери көлік авиациясы паркін толықтыру ісін қолға аламыз. Мемлекеттік шекараны нығайтуымыз керек. Көші-қон, соның ішінде ішкі көші-қон саласын тәртіпке келтіретін кез келді. Қару-жарақ айналымын мұқият тексеріп, оны заң тұрғысынан реттеу қажет. Бақыт Күлматова, Наталья Заяц, 5-ші арна.